Good afternoon, dear children. Добрый день, ребята. Саламатсыңдар ма, балалар? Ал, балалар, енді біз сендермен жаңа тақырыпымызды бастайық. Today is the 16th of October. Бүгін қазанның 16-сы. Бүгінгі біз тақырыпымыз My Family and Friends бөліміне жатады. Сол жердегі қазір тақырыпты орындаймыз. Бірақ мен алдында сендермен бірнеше жаттығу істегім келіп отыр. Өткен сабақта біз сендермен біраз жаңа сөз өткенбіз. Соларды есімізге түсірейік. Exercise free. Бұл жаттығу балалар сендердің кітаптарында жоқ. Сол үшін кітаптарында ашып, ашпандар. Жарай ма? Exercise free. Look, read and match. Қара, оқы және сәйкестендір. Қараңдар, біріншісі, it's a yellow buff дейді. It's a yellow buff деген қай жерде тұру, қайсы? Қалай ойлайсындар? Ол A, е мұны? Ол сары ванная шомылатын. Кәні тыңдайық. It's a yellow buff. Okay, it's right. Екіншісі, it's a blue chair. Ол көк орындық. Chair дегеніміз орындық, е? Сол үшін біз не істейміз? Бәрпін аламызда, на жерге қоямыз. Қаны тыңдап көрейік. It's a blue chair. Бәрі келді, дұрыс сияқты мен ойымша. It's a green radio. Ол жасыл, бұл жасыл радио. Радио мұны түрі, green дегеніміз жасыл, radio дегеніміз радио. Сол үшін сияпін апарып, бұлай қоямыз. It's a green radio. It's a black table. Бұл қара үстел. Зиярпын апарамызда қоямыз. It's a black table. Nice. Very good, children. Ең соңғысы қалды. It's a red bed. Ол қызыл. Бұл қызыл төсек дейді. Кәні орына қояйық. It's a red bed. Okay, children. Now let's check. Енді балалар бір тексеріп шығайық. Бәрі келді. Бәрін дұрыс орындаған екеміз. Ал балалар, өткен сабақта біз сендермен чея, бет, table, radio, және сендерге тағы да бір сөз қосылады, оны сендер алдында да өткенсіндер, buff деген сөз. Buff дегеніміз ол ванная шомылатын, ванныйымызды сөйтіп атаймыз. Ал енді балалар, now children, open your books at page 22. Ал енді балалар, кітабымызды 22-ші бетте ашайық. Exercise 9. Write your name on the line. Read the email and tick the best picture, дейді. Атынды мына жерге өзінің жаз, дейді атынды. Одан кейін мәтінді оқы, және бір сурет таңда. Мен қазір оқимын, сендер де саусақтарыңды сол мәтіннің үстіне қойып, менің оқығанымды қарап, тыңдап, сендер де сөздерді мен артымша қайталап отырыңдар. Дия, әргім өз атын қояды. Мысалы, үміт өз атын қояды, мирас өз атын қояды, әлде дана өз атын қояды. My name is Dana. I am 8 years old. I am from Astana. I've got a brother, but I haven't got a sister. My best friend is Berry. He is in my class. Bye for now, Dana. Сәлем, қымбаттым, дейді әне жерде. Қымбатты жана кімге бұл хат арналған? Менің атым Дана, дейді. Мен 8 жастамын, дейді. Және мен Астана қаласынан, бірақ қазір ол Астана емес, Нұрсұлтан қаласы деп аталады. Менің ағам бар, дейді. Бірақ менің әпкем жоқ, дейді. Менің сүйікті досым, дейді, ол Берік, дейді. Ол менің сыныбымда оқиды, дейді. Бай, сау бол, Дана, дейді. Ал балалар, енді осы мәтінді тыңдап көрейік. Dear Cookham, my name's Dana. I'm 8 years old. I'm from Astana. I've got a brother, but I haven't got a sister.
My best friend is Beric. He is in my class. Bye for now, Dana. Ал балалар, сендер қалай ойлайсындар, қай сурет жаңағы қыздың отбасы туралы айтылған? Менің мойымша ол әй суреті, я? Себебі ол жалғыз өзі 8 жаста, я? Қыз. Және оның ағасы, інісі бар екен, я? Бірақ оның әпкесі, сынлысы жоқ екен. Сол үшін біз әй суретті үстіп қаламмен белгілейміз. Ал енді балалар, жаңа сөздерді жазайық. Дәптерімізге жаңа сөз жазамыз. Best friend. Best friend. Ең жақын дос. Best friend. Brother. Brother. Brother-ны сендер білесіндер, ол аға әлде іні болады. Class. Класс дегеніміз ол сынып. Осы үш сөзді дәптерге жазындар, балалар. Ал енді, балалар, келесі тапсырмаға көшейік. Exercise 10, page 23. 10-шы жаттығу 23-шы бетте. Answer the email about yourself. Include a picture. Өзін туралы хабарлама жаз, хат жаз дейді. Және суретінді жабыстыр дейді, бір сурет қос дейді. Енді жаңа сендер данаға, соғызға хат жолдайсындар. My name is дейсіндерді өз есімдерінді жазасындар. I am. Неше жастасындар сендер? 9-8 years old деп жазасындар. Мәжерге тек қана сан қоясындар. Нәжірге аттарының есімдерінді жазасындар. I am from. Сендер қай қаладансындар? Қазақстан десендер де болады, жан атас десендер де болады. Өздер білесіндер. Сөйтіп, ана хатқа қарап алдындағы. Қарайғы. I have got a brother. Сендер де тура осылай. I have got дейсіндер. Және інілерін болса, інілерінді жазасындар, ағаларынды, әпкелерін, қарындастарын болса, сісті деп жазасындар. I have got. But I haven't got деген, егер де сендерде қарындасы әлде ағаларын жоқ болса деп жазасындар. Бар болса, тек қана мынаны жазасындар. Одан кейін my best friend is дейсіндер, да, мұны қарандар. My best friend is деген ол менің сүйікті досымның атын жазасындар. Кім сендердің сүйікті достар? Мысалы, ол Камила болсын, есімін жазасындар. He is in my class. Ол менің сыныбымда оқиды деген сөзді көшіресіндер сөйлемді. Bye for now. Және өздерінің аттарындасына жазасындар. Себебі хатты жазып атқан сендер ғой, а? Аттарынды жазып болғаннан кейін мына жерге суреттерінді салып қойыңдар. Ал балалар, енді біздің ең соңғы тапсырмамыз ол exercise 11. Let's play. Мен сендерге бір ойынды ұсынғым келіп отыр. Қалай оны ойнайтын ережесі мен сендерге түсіндіремін. Сендер туысқандармен, ағайын бауырларымен, достарымен, жақын достарымен осы ойынды ойнай аласыңдар. Let's play дейді, бірге ойнайық дейді. This is my friend Nurlan дейді. This is my friend Nurlan. Good morning, your majesty. Good morning, your majesty дейді. Сендер мысалы достармен ойнаған кезде, үстіп бір адам артқа қарап тұрады. Әлде мектепте ойнасаңдар да болады, тақтаға шығады да, үстіп атайды. Мысалы, hello дейді, good morning дейді, сәлем дейді, привет дейді. Сөйтіп сендер қарамайсындар, бірақ оны бір көп адаммен ойнаған қызық болады. Сендер қарамайсындар, бірақ содан кейін кім оны айтты деп, сендер оны дауысынан танып қоюларың керексіндер. Егер де танысандар, онда сендер тағы да ойнайсындар. Ал егер де танымай қасандар, сендер отырасындар да басқа бала ойнайды. Мен сендерге түсінікті болған шығар деп ойлайын. Бүгінгі сабақ, хатты қаламмен жазуды ұмытпаймыз.
бос орындарға қалай мен түсіндірдім, солай жазамыз. Сөйтіп, балалар, мен сендерге бір сұрауым бар. Өтінем сендерді, жаңағы тапсырманың бәрін жекеге емес, общий группамызға WhatsApp-тағы соған жіберіндерші. Жекеде менде хабарлама өте көп. Себебі менде сыныптар көп. Мен шатасып кетуім мүмкін, өзіме түртіп қоямаймын. Есінен шығып кетуім мүмкін. Сол үшін общий чатқа жіберіндер. Жарай ма, балалар? Ал, балалар, қош, сау болыңдар. Goodbye, children.